Тарихты өз бағасын алмаған тұлғалар бар. Олардың зерттелмеген жұртқа жарияланбаған тұстары көп. Оның ішінде Абылайдың кеңесшісі болған шалақын халық жауы болып атылып кеткен Мағжан да бар. Петропавлда азамат, қаламгер, қайраткер атты республикалық конференцияға жиналғандар жазушы, журналист, қоғам қайраткері Жарасбай Сүлейменовтің Мағжан Жұмабаев жайында жазған шығармаларын талқылады. Жарасбай Сүлейменов Мағжанның шын бағасын бере алмай келеміз дейді. Мағжан журналы 10 жылдан артық жарыққа шығып келеді. Ал ақындардың ақын атанған дара тұлғаның 125 жылдық тойында оқырмандардың қолына Мағжан энциклопедиясы жарыққа шығып, басылым 1000 данамен тарады. Сөнбейтін шырақ деген Мағжан Жұмабайұлына арналған еңбегі, ол Мағжанның рухына қойылған әдеби ескерткіш деп бағалауға болады. Бұл бір жағы ғылыми танымдық, бір жағы көркем әдеби, бір жағы эссе формасына ұқсас трансформациялық өзгеріске ұшыраған жанрларды қамтыған бір үлкен шығарма. Сондықтан бұл Мағжан танудағы жаңа дүниенің басы деп бағалаймыз.